Сәлеметсіздер ме оқушылар? География сабағы 11-ші сынып 6-шы бөлім дүние жүзі аймақтары. Сабағымыздың тақырыбы дүние жүзі аймақтары картасындағы Қазақстанның орны. Сабағымыздың оқу мақсаты Қазақстан Республикасының физикалық-географиялық, тарихи-географиялық, саяси-географиялық және геосаяси аймақтарында орналасуын анықтайды. Бағалау критерийі жер серіктен түсірілген суреттердің мүмкіндіктерін біледі, жер ғаламшарының әр түрлі қашықтықтар мен нүктелерден түсірілген суретін көріп талдайды, Қазақстан Республикасының дүние жүзі аймақтары картасындағы орнын анықтайды. Бүгінгі сабақтағы жетекші ұғымдар ғарыштық түсірілім, жер серіктік түсірілім, дүние жүзінің жер серіктік онлайн картасы. Ғарыштық түсірілім дегеніміз не? Соны есімізге түсіріп алайық. Ғарыштық түсіру жердің жасанды серіктерінде, ғарыштық станцияларда және кемелерде орнатылған суретке түсіру жүйелерінің көмегімен жер туралы және күн жүйесінің басқа планеталары, аспан денелері, сондай-ақ әр түрлі ғарыштық құбылыстар туралы ақпарат алудың әдісі. Алғашқы ғарыштық түсіру 1946 жылы зымыран арқылы жасалған болатын. Бүгінгі күні жер серіктік түсірілім технологиялары дамығандығы сондай, түсірілімдердің көмегімен ғаламшардың кез келген бұрышын көруге, зерттеуге мүмкіндік бар. Ғаламшарымыздың қандай ғажайып көркем екендігін халықаралық ғарыш станциясының камерасымен онлайн көруге болады. Жер бетіне және Қазақстан аумағына біртіндеп жақындата отырып, алыс ғарыштан алынған жердің таңғажайып фотосуреттерін қарастыратын боламыз. Карл Эдвард Саган, американдық астроном, астрофизик, ғалым. Назарымызды барлығымыз суретке аударамыз. Карл Саганның ұсынысы бойынша 1990 жылдың 14 ақпанында NASA Voyager 1 аппаратының көмегімен жердің суретін түсірді. Бұл сурет бозарған көгілдір нүкте деген атауға ие болды. Бұл нүктеге тағы бір рет қараңызшы деген Карл Саган. Бұл ғаламшар жер. Ол біздің ортақ үйіміз. Біздің ғаламшарымыз айналасын ғарыштық қараңғылық тұмшалаған жалғыз жүрген шамның түйіршігі деп келтірген. Марстан қарағанда жер түнгі аспандағы кезекті жұлдыз сияқты көрінеді. Спирит кішкентай нүкте сияқты көрінетін жердің суретін түсірген NASA мәліметтері бойынша айдың шегінен тыс басқа ғаламшардың бетінен жасалған жердің алғашқы суреті. Готтард ғарыштық ұшулар орталығында бүгінгі таңдағы жердің ең үздік жоғары сапалы суреттерінің бірі жарияланды. NASA аэроғарыш және ғарыш кеңістігін зерттеу жөніндегі ұлттық басқармасы Қазақстанға Орталық Азия мен Қазақстанның ғарыштан түсірілген бір қатар суреттерін сыйға тартты. Бұл суретте Қазақстан көлдерінің бейнесі мен аумақтық жер бедерінің ерекшеліктері айқын көрінеді. Заманауи технологиялар ең жоғары сапамен әлемнің жер серіктік онлайн картасын жасады. Мұндай карталардың көмегімен ғаламшардың кез келген нүктесін табуға болады. Қазақстан аумағы бойынша нақты бағдар алуға, өз үйіңді немесе көшеңді көруге, кез келген аумақтың ауданын есептеуге мүмкіндік береді. Жер серіктік картасы көрікті жерлерді, көшелерді,
жеке тұрған үйлерді егжей-тегжейлі зерттеуге мүмкіндік береді екен. Жер серіктік карта виртуалды саяхатшының таптырмас құралының бірі болып табылады. Оқушылар, сіздерге арналған тапсырма номері 1, тақырыптың басты идеясы қандай? Бағалау критерийі тақырыптың басты идеясын анықтайды. Дескриптор кітаптағы тақырыптың басты идеясын біледі, сұрақтарға жауап береді. Тапсырма номері 2. Ғарыш кеңістігін зерттеуде Байқоңыр ғарыш айлағының маңызы қандай? Бағалау критерийі Байқоңыр ғарыш айлағының маңызы туралы анықтайды. Дескриптор ғарыш кеңістігін зерттеуде Байқоңыр ғарыш айлағының маңызы туралы айтады. Сонымен оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта жер серіктен түсірілген суреттердің мүмкіндіктері жайлы білдіңіздер. Жер ғаламшарының әртүрлі қашықтықтар мен нүктелерден түсірілген суретін талдадыңыздар. Онлайн карталармен жұмыс істеуді үйрендіңіздер. Сау болыңыздар!